Елбасының Ақышқа ресми сапары іскерлік топ өкілдерімен кездесуге ұласты. Жиын барысында үш үкімет аралық келісім орнады. Құжатта Қазақстан арқылы коммерциялық темір жол транзитімен қамтамасыз ету, халықаралық салық кодексін оңтайландыру мәселелері қарастырылған. Нұрсұлтан Назарбаев елімізде 11 арнайы экономикалық және 22 индустриалдық аймақ жұмыс істеп жатқанын сөз етті. Онда қажетті инфрақұрылым мен жеңілдіктер көзделген. Бұл ретте елбасы іскер азаматтарды елге инвестиция құюға шақырды. Цифрландыру және агроөнеркәсіптік кешендік жобаларына атсалысуға үндеді. Астана халықаралық қаржы орталығының қатысушыларына 50 жылға дейін салықтық, валюталық, визалық және еңбек режимдері сияқты жеңілдіктер берілетін жеткізді. Қазақстан бүгінде 60-тан астам елге визасыз жүйе енгізген. Ақыш сол тізімде бар, дейді президент.